рұқсаттар және хабарламалар туралы Қазақстан Республикасы заңының 33-ші бабына сәйкес бұрын мамандықтар бойынша берілген лицензияға қосымшалар жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру кадрларын даярлау, білім беру мамандықтарының білімі бар кадрларды даярлау бағыттарының жіктеушісінің сәйкестігін айқындау жөніндегі әдістемелік ұстанымдарға сәйкес кадрлар даярлау бағыттары бойынша лицензияға қосымша қайта рәсімделеді. Электрондық лицензиялау порталына қош келдіңіз. Өтініш беру үшін порталда авторизациялау қажет. Кіру сілтемесіне басыңыз. Бұдан әрі тиісті терезеде тіркелу кезінде көрсетілген парольді енгізіп, деректерді растаңыз. Өтініш беру үшін менің рұқсат беру құжаттарым салымшысын таңдау қажет. Тиісті лицензиярды таңдап, көру батырмасын басамыз. Беттің төменгі жағында көрсетілген расталған мәртебесі бар кіші қызмет түрлерінің барлық нөмірлерін таңдап, қосымшаны қайта рәсімдеу батырмасын басыңыз. Қызмет көрсетуші МО терезесі ашылады. Содан кейін Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі, Білім және ғылым саласындағы бақылау комитеті мемлекеттік мекемесі салымшысын басыңыз. Қайта рәсімдеу себептері туралы мәлімет терезесі ашылады. Содан кейін қосу батырмасын басыңыз. Ұсынылған нұсқалардан қайта ресімдеу себебін таңдайсыз. Егер мұндай өзгеріс қызметтің түрі және қызметтің түр тармағы атқарылатын операциялардың жанды заттың өзгерісі шеңберінде еліктірмесе, қызметтің түрінің аты және қызметтің түр тармағының өзгертілуі. Бұл бет сіздің жеке мәліметтеріңізді толтыратын пішіннен тұрады. Мәліметтерді толтырғаннан кейін одан әрі батырмасын басасыз. Қосымшалар тобы терезесі ашылады және әрбір жоғарғы оқу орны өз мамандықтарын дербес таңдайды және одан әрі батырмасын басасыз. Құжаттарды бекіту терезесі ашылады. Қайта ресімдеу мәліметтерін растайтын құжатты тіркеңіз. Тіркеу керек құжатты таңдайсыз. Өтінішке электрондық цифрлық қолтаңбамен қол қою бетінде өзіңіздің электрондық цифрлық қолтаңбаңызды таңдап, қол қою батырмасын басыңыз. Порталмен жұмыс істеу бойынша кез келген сұрақтарыңыз туындаса, сіз тәулік бойы пайдаланушыларды қолдау қызметіне келесі телефон нөмірі арқылы хабарласуыңызға болады. 14-14 және 8-800-080-77-77. Қоңырау шалу тегін.